Халықаралық валюта қорының әлемдік экономика бойынша болжамы нашарлады. Ақпарат өткен аптада сәрсенбі күні жарияланды. Халықаралық валюта қорының бағалауына сәйкес, 2020 жылы әлемдік ішкі жалпы өнім -4,9%-ға дейін төмендейді. Сондай-ақ экономика бұған дейін болжанғаннан әлде қайда баяу қалпына келетіні айтылып отыр. Халықаралық валюта қоры жарияланған болжамға сәйкес, экономиканың даму перспективасын талқылау үшін бізге Вашингтоннан қордың Таяу Шығыс пен Орталық Азиядағы департаментінің директоры Джихад Азур қосылды. Азур мырза, қайырлы таң, бізге қосылғаныңызға рахмет. Қайырлы таң. Халықаралық валюта қоры 2020 жылдағы Қазақстанның ішкі жалпы өніміне қатысты болжамды -2,7%-ға дейін төмендетті. 2021 жылы Қазақстан экономикасының өсімі 3% деңгейінде болады. Болжамның төмендеуі немен байланысты? And what do the -2.7% actually mean? Халықаралық валюта қоры барша елдер үшін болжамды төмендеткені белгілі. Бұл дағдарыс бұған дейін ойлағандай тез өтпей, ұзаққа созылады. Сондықтан биыл көптеген мемлекетте өсім көрсеткші төмен болады. Сәуірден бастап қазіргі уақытқа дейін экономикалық белсенділік бәсеңдеді. Сауда көлемі барша әлемде 12%-ке азайды. Бұған қоса, соңғы 2 айда мұнай нарығы да біраз құбылды. That the oil price and the oil market went over the last 2 months through a lot of turbulence. Әрине, халықаралық тауар жеткізу тізбегіне экономикалық тәуелді елдерге әсері болғаны сөзсіз. Мұнай-газ саласын дамытып жатқан Қазақстанда солардың қатарында. Орталық Азия мен Кавказда мұнай экспорттайтын елдер, импорттаушы елдерге қарағанда әлдеқайда зардап шекті. Әсіресе бұл мигранттардың жіберген ақша аударымдары, туристік индустрия және халықаралық саудаға тәуелді елдерге әсер етеді. Осы жылдың наурыз және сәуір айларында мұнай бағасының тұрақсыз болуы Қазақстанға қаншалықты әсер еткенін көрдік. Қазір мұнай нарығы біршама тұрақтанды деуге болады. Сіздің ойыңызша бұл тұрақтану процесі қашанға дейін созылады және Қазақстан экономикасының өсіміне қалай әсер етеді? Kazakhstan's economy. Тұрақтану әлемдік экономика болжамына байланысты болады. Дәл қазір мұнай нарығы сұранысты ынталандырып отыр. Көптеген нәрсе қалпына келудің жылдамдығына байланысты болады. Өкінішке қарай, жағдайдың құбылмалық деңгейі әлі де жоғары. Бұл жағдай болжамға әсер етеді. Алайда Қазақстан сынды елдер әлеуметтік қорғау тұрғысынан қарағанда дұрыс шараларды қолданды. Бұған қоса COVID-19 пандемиясымен күрес және алдын алуға байланысты тиімді шараларды қолға алды. Сондай-ақ шағын және орта бизнесті, тұрғындардың өмірін қалпына келтіруге байланысты қосымша шаралар енгізілді. Бұл шаралар экономиканың дағдарысты айтарлықтай жеңіл өткізуіне септігін тигізеді деп ойлаймын. Consumption and services output are way down, the uneasiness of the situation. Жағдай ушыға түскен сайын қоғамда үрей де артып келеді. Адамдар жұмыссыз қалып жатыр, біразы төленбейтін демалысқа шығуға мәжбүр. Бизнеске түскен жүк ауырлап келеді. Өкінішке орай бізде Қазақстандағы жұмыссыздыққа байланысты соңғы дерек жоқ. Халықаралық валюта қорының осы мәселе бойынша зерттеуінің нәтижесіне тоқталсаңыз. We unfortunately don't have a real-time data on the unemployment rate here in Kazakhstan. What does the IMF research suggest? Well, it's not typical for Kazakhstan. Many countries are currently facing... Бұл Қазақстан үшін әдеттегі жағдай емес. Қазіргі уақытта көптеген елдер қиын кезеңді өткеріп жатыр. Біртіндеп экономикалық процестер жанданып келеді. Мұндай кезеңде белсенділігі мен өнімділігі төмен экономиканы қолдау өте қиын. Менің ойымша, болашақта барлық шаралардың тұрғындар өмірін қорғау үшін жасалғанына көз жеткізу маңызды. Қазіргі уақыт қолдау мен ақпараттандыру шараларының деңгейін арттыруды талап етеді. Сондай-ақ вирустың кең таралуына жол бермеу үшін бірқатар бастамалар қажет болады. Екінші жағынан, қысқа мерзімде салық, қаржы салаларында қолдау шараларын кеңейту қажет болуы мүмкін. To contain the spreading and to control the spreading. On the other hand, it may be needed in the short term to extend some of the support measures that were introduced, both on the fiscal as well as also on the financial sector side.
Қазақстан бірқатар маңызды шараларды қолға алып отыр. Олар макроэкономикалық тұрақтылықты қамтамасыз етіп, мұнай бағасының құбылуына байланысты қысымды азайтуға жол ашады. Бұған қоса салық, ақша кредит, валюта салаларындағы экономикалық шокты бәсеңдетуге жағдай жасайды. Осының арқасында маңызды салаларда тұрақтылық қамтамасыз етіледі. Өйткені экономиканың маңызды салаларын сауданың тоқтауына байланысты іркіліс сынды тәуекелге қоймауға тырысу керек. Бұл шаралар кешені көп нәрсеге әсер етеді. Сондықтан қабылданатын шараларды барынша зерттеп, сараптама жасау керек. Сіз қаржы саласындағы кейбір мәселелер туралы айта бастадыңыз. Олардың қайсысы қазіргі дағдарыспен күресте сәтті болды деп ойлайсыз? Пандемия кезіндегі Қазақстанның ұлттық банкінің қаржы саясаты қаншалықты тиімді? Кавказ және Орта Азия сияқты аймақтарда біз жалпы ішкі өнімнің 3% деңгейіндегі қаржылық көрсеткіштерге қол жеткіздік. Басқа дамушы елдермен салыстырғанда аймақ қанағаттанарлық, тіпті жоғары деңгейде екенін атап өткім келеді. Сондай-ақ шағын және орта бизнесті екінші деңгейлі банктер арқылы қосымша қаржыландыруды қамтамасыз ету бойынша қабылданған бірқатар шараларды атап өткім келеді. Бұл маңызды қадам және көптеген шағын бизнесті құтқаруға сеп болады. Бұл көмексіз олар үлкен қиындықтарға тап болуы мүмкін. Ұлттық банктың өзге де қолдау шаралары болды. Мұндай шараларды жүзеге асырған кезде кез келген жанама әсерлер пайда болады. Оларды қалай басқаратынымызды анықтау маңызды. Біз қазір экономиканы жандандыруға көңіл бөлуіміз керек. Әрине, егер біз вакцинаны тапсақ, немесе пандемиямен күресіп, келесі толқынның алдын алсақ, оң өзгеріс болады. Әзірге біз бұл бақылауға қол жеткізе алмадық. Сондықтан резервтерді сақтау және ең алдымен адамдардың өмірін қорғауға бағытталған секторларға уақытылы қолдау көрсету аса қажет болып отыр. Азур мырза, Халықаралық валюта қорының аймақтағы инфляцияға қатысты болжамы қандай? Өздеріңіз көріп отырғандай, дағдарыс сұраныстың төмендеуіне, яғни инфляцияның төмендеуіне алып келді. Мұнай бағасының арзандауы инфляцияның төмендеуіне ықпал етеді. Болашақта жеткізу тізбегінде тұтыну тауарларының, медициналық заттардың, техниканың бағасының едәуір өсуіне әкелуі мүмкін жағдай болса, тағы бір қауіп туындайды. Бұл Қазақстанға назар аудару керек маңызды сәт. To watch, and the message that the fund is sending to all countries is to make sure that we protect. Қор барлық елдерде белгілі бір тауарлардың қымбаттауына әкелуі мүмкін ахуалдың алдын алу үшін осы мәселелер бойынша жаһандық және халықаралық ынтымақтастықты нығайтуға шақырады. Осылайша дағдарыс кезінде протекционизм күшейетінін бәріміз түсінеміз. Пандемия кезінде елдер көп жақты және ашық қатынастарды сақтай алатындай басқа халықаралық ұйымдармен қатар сіз қандай тәсілдерді ұсынар едіңіз? Халықаралық валюта қоры пандемияға қатысты бірден шаралар қолдана бастады. Жедел әрекет ету бағдарламасы үшін біз 100 миллиард доллардан астам қаражат бөлдік. Қазірдің өзінде 70 мемлекет қолдау тапты. Ал Қырғызстан аймақта мұндай бағдарламаны алғысы келетін алғашқы ел болды. Бұл қиын жағдайға тап болған көптеген елдер үшін ауадай қажет болды. Мұндай елдер қосымша қолдауды қажет етті. Қор грант ала алмайтын елдерге осындай мүмкіндік берді. Қаржылық көмекке мұқтаж емес елдерге саяси қолдау көрсету үшін біз өз ресурстарымызды жұмылдырдық. Біз оларға күтпеген және қиын жағдайға төтеп беруге көмектесетін шаралар мен құрылымдық реформаларды жасауға көмек бере аламыз. Болашақта қор бұл істі жалғастыратын болады. And it's very complex to manage.
Dr. Azur, the new economic... Азур мырза жаңа экономикалық болжам алдын ала жоспарланғаннан әлдеқайда жойқын құлдырауды болжайды. Әлемдік ішкі жалпы өнім өсімі -4,9%-ға түседі. Пандемия кезіндегі жағдай өте түсініксіз екенін айтып кеттік. Халықаралық валюта қорының жаңа болжамында қандай сценарийлер негіз болды? is looking at? Well, as you know, this is the sharpest decline in growth globally since Әлемдік ішкі жалпы өнімнің 1929 жылдан бастап ұлы депрессиядан бергі ең төмен құлдырауын байқап отырмыз. Бұл өте күрделі жағдай. Мәселен, мұнай нарығы соңғы 20 жылдағы ең төмен көрсеткіште болды. Қара алтын бағасы 1917 жылдан бері болмаған ең төменгі деңгейге жетті. Сондықтан бұл белгісіздікпен шиеленісе түсетін ауыр дағдарыс. Өйткені біз вакцинаны қаншалықты тез таба алатынымызды және жаһандық қалпына келу үрдісі қаншалықты тез болатынын білмейміз. and how strong and how soon the global recovery will be. We expect the economy to recover in 2021. Біз 2021 жылы экономиканы қалпына келеді деп ойлаймыз. Бұл мүмкін бірнеше ай бұрын болжағаннан біршама баяу болар. Сондықтан қазір туындаған мәселелерді шешудің тиімді жолын табу маңызды. And countries. How to avoid for certain countries to go. Неғұрлым көп елді өсудің жоғары деңгейіне қалай жеткізу керек? Сауда-экономикалық ынтымақтастықтың жаңа жолдарын табуға қалай көмектесуге болады және халықаралық қаржылық серіктестікті қалай сақтау керек? Бұл халықаралық валюта қоры назар аударатын маңызды мәселе. Біз мұны барша елдерге түсіндіруге тырысамыз. We're focusing on our work, and those are the messages also that we're trying to convey to other global players. Азур мырза, сіз Орталық Азия елдерінің үкіметтеріне, сондай-ақ Қазақстанға қандай кеңес бересіз? Ұзақ мерзімді жоспар бойынша дағдарысқа қалай төтеп беру керек? Well, I would say several governments have learned from previous crises, like for example the 2000. Мен кейбір елдердің үкіметі өткен дағдарыстардан сабақ алғанын атап өткім келеді. Мәселен, 2015 жылғы дағдарыстан кейін ауқымды шаралар кешені қабылданды. Қазақстан әлеуметтік қорғауға және экономиканы сақтауға бағытталған шараларды әзірледі. Үкімет сонымен қатар қалыптасқан жағдайға икемделуге мүмкіндік беретін еркін айырбас бағамын орнатты. Мұның бәрі дағдарысты жеңуге көмектесті. Қаржы секторындағы жағдайдың жақсаруы экономикаға үлкен дауылдан аман өтуге көмектесті. Әрине, болашақта біріншіден макроэкономикалық тұрақтылықты сақтауға ден қою керек. Өйткені бұл негізгі бастама. Екіншіден, бизнес ортаны жақсарту арқылы қордаланған мәселелерді шешуге болады. Технология дағдарыс кезінде өте пайдалы екенін дәлелдеді. Өсудің маңызды құралы ретінде технологияны алға жылжытудағы Қазақстанның рөлін кеңейту қажет. Технология мемлекеттік қызметтерді көрсетуде де маңызды рөлге ие. Бұл мемлекеттік компаниялардың өнімділігін арттырып, қосымша өсуді қамтамасыз етуі мүмкін. Инклюзивті өсумен байланысты мәселелерді шешу маңызды, әсіресе гендерлік және жастар саясатында. Сондай-ақ ауылдық жерлерге назар аударған жөн. Мен үкіметтер нақты шаралар кешенін жоспарлап отырғанына сенімдімін. Ең маңыздысы, бұл аймақ жағдайға тойтарыс беруге дайын болып шықты. Сондықтан елдер интеграциялық процестерге және аймақтағы ынтымақтастықты арттыруға үлкен қызығушылық танытады. Бұл аймақ әлемнің басты субаймақтарының біріне айналуы мүмкін. Әрине, Орталық Азия мен Кавказ елдерінің арасындағы ынтымақтастықты кеңейту арқылы жаңа мүмкіндіктер ашылады. Нарықтық әлеуеті іске асырылады және жаңа өсу әлеуеті қамтамасыз етіледі. Азур мырза, соңғы бірақ маңызды мәселе. Біз пандемиядан аман өткеннен кейін әлем қалай өзгереді деп ойлайсыз? Бұл өте маңызды сұрақ. Бірақ жауап беру өте қиын. Өйткені көптеген жағдай белгісіз. Біріншіден, вакцина жасалып, барлық елдерге таратыла ма деген сауал туындайды. Себебі пандемия барша әлемді дүр сілкіндірді. Ғылымның осы жаһандық мәселені шешуге қалай көмектесетінін білу өте маңызды. Екіншіден, әлемдік экономика қалай өзгеретінін көру керек. Үшіншіден, бұл жағымды сәт. Өйткені осы ахуалды ескере отырып,
келесі 10 жылдықта зор әлеуетке ие болу үшін қалай инвестиция жасау керек екенін түсінеміз. For the next decade, a greater potential than the one we had, or that this crisis had shown us. Менің ойымша, дағдарыс, әлеуметтік қорғау, инфрақұрылым, денсаулық сақтау және халықаралық ынтымақтастық сияқты салалардағы кемшіліктерді көрсетті. Бұл жаңа деңгейге көтерілу мүмкіндігі деп ойлаймын. Азур мырза, бұл өте маңызды әрі қызықты сұхбат болды. Көп рахмет. Рахмет.